Көзсіз ерлік көрсеткен Сәбиттің досы Сағиға да елордадан екі бөлмелі пәтер берілді. Баспананы құрылыс компаниясы сыйлаған. Екеуі 8-ші қабаттан құлағалы тұрған баланы құтқарып, елдің ықыласына бөленгені белгілі. Халық олардың жанкештілігін бөліп жармай, теңдей құрмет көрсетілсе деген ниетін жеткізген болатын. Көп тілегі елеусіз қалмай, Астананың төрінен үйге ие болды. Біз енді ұстап тұрдық Сәбитті. Мен құлап кетпеу керек, страховка болдық оған. Көмек бердік былай. Әр еркектің негізі жұмысы бұл. Құтқару, әр қарай көмек беру адамға, әр еркектің өзінің парызы бұл.